биыл қазақстан мен испания арасындағы тауар айналымы сегіз жүз елу миллион долларға жетті тараптар бұнымен тоқталмай бірқатар маңызды салалар бойынша әріптестік аясын кеңейтуге мүдделік танытуда олардың қатарында туризм бар қос мемлекеттің сыртқы саясат ведомстволарының басшылары кездесу барысында ұлттық вакцина сертификаттарын екі жақты танудың мүмкіндігін қарастыру жөнінде уағдаласты сондай ақ бұл орайда қазақстан мен испания арасындағы тікелей әуе байланысын жандандырудың маңызы жөнінде ортақ пікірге келді по итогам переговоров мы келіссөздердің қорытындысы бойынша бірқатар құжатқа қол қойдық бұл ғылыми техникалық ынтымақтастық жөніндегі келісім мен ауыл шаруашылығы бойынша әріптестік орнату қоршаған ортаны қорғау және ресми көмек және дамыту бойынша агенттіктер аясындағы меморандумдар помощи развитию испания қазақстанның негізгі сауда әріптестерінің бірі жергілікті бизнес қауымдастықты қазақстан экономикасын пандемиядан кейін жандандыру үрдісі таңғалдырды испания нарқының әрі ойыншыларының елімізде жұмыс жасау тәжірибесі бар қазақстанның біз үшін маңызы зор бұл ел біздің стратегиялық әріптесіміз біз қазақстанға алғаш рет өнімдерімізді 2013 жылдан бері тасмалдай бастадық қазіргі уақытта біздің жүк ұшақтарын жеткізу мәселелері белсенді түрде шешіліп жатыр олар өте сапалы сондықтан осы өңірде сұранысқа ие болатынына сенімдіміз Yeah, Қазақстан қазақстанмен өзара әріптестік аясын үнемі нығайтып келеміз қазақстанның кейін өндіру саласында біздің 200-ден астан білікті мамандарымыз жұмыс істейді біздің осы саладағы барлық бастамаларға тікелей қатысымыз бар өйткені біз осы бағытты ұзақ жылдар бойы дамытуға ден қойдық біз қазақстанды өндірістік қуаты мол және сол әлеуетті барынша пайдалана алатын ел деп білеміз